Идеологиялық тұрғыдан ескірген және талапқа сай келмейтін атауларды жаңарту, көше нысан атауларын енгізудің заңнамалық тәртібін сақтау. Бүгін ономастикалық сала мамандары бас қосып қордаланған мәселелерді талқылады, тәжірибе алмасты. Ономастика саласының мамандары бүгінде ақтөбеліктерден көше, нысан, саябақ пен ауылдарға ат қойу бойынша өтініш көптеп түсетінін айтады. Дегенмен олардың барлығы бірдей мақұлдана бермейді. Себебі комиссия мүшелері атау беруде арнайы белгіленген тізімге сүйене отырып жұмыс істейді. Мәселен, қазір тізімге енген тұлғалар қатарында Есет Көкілі, Есет Көтібарұлы, Кердері Әбубәкір секілді мәшһүр тұлғалар бар. Дегенмен бұл тізімдер жыл сайын өзектендіріліп отырылады. Міне, биылдың өзінде біздерге Ақтөбе қаласы және аудан әкімдіктерінен 194 ұсыныс түсті. Сол 194 ұсыныс облыс әкімдігі жанындағы облыстық ономастика комиссиясында сараланды. Және аталмыш комиссияның хаттамалық шешімімен, қорытындысымен 30 адамның есімі республикалық ономастика комиссиясына жолдан. Әрине, ол жерде де комиссияда сараланады, талданады. Лайықты деп табылған тұлға 555 тарихи тұлғалар тізіміне енгізіледі. Тарихи маңызы бар істе салғырттыққа жол бермеу керек. Сала мамандары осы тұста арнайы критерийлерді еске салды. Аудандық ономастика комиссиясы, қалалық ономастика комиссиясының күштері жойылып, оның орнына жаңағыдай облыстық ономастика комиссиясы бақылауды күшейту мақсатында республикалық ономастика комиссиясы, жаңағы ауылдардағы көшелер, елді мекендердің бәрі облыстық ономастика комиссиясының қорытындысына сәйкес қана шешім қабылдай алатын бір нақты құзыреттілік берілді. Ал республикалық ономастика комиссиясына мына облыс орталықтарының көшелері мен республикалық маңызы бар қалалардың көшелерінің атауларын республикалық комиссиямен келісіліп барып қана облыстық әкімдіктер шешім шығарады деген нақты критерийлер, құзыреттіліктер белгіленді заңмен. Ал бүгінде қаланың өзінде 100-ден астам идеологиялық ескі атауға ие көше бар. Мәселен, Октябрьдің 50 жылдығы көшесі Саржайлау деп өзгертілген. Бұдан бөлек Ленин, Советская деген атаудағы көшелер де бар. Дегенмен барлық атауды бір сәтте өзгерту мүмкін емес дейді мамандар. Жұмыс кезең-кезеңмен жүзеге асады. Назыркөтеген Замат Халикенов, Ақтөбе телеарнасы.